Күн яхшы болсын, бағы қараушылар. Бүгін бізде қонақта айтулы бізім язушымыз, Қарашай Шеркеш Республикадың халқы язушысы Иса Капаев. Иса Суинович, бүгін ару яхшы сылтауман көрсетіріміз. Міні мен қолымда екі яңы кітап, біреу Саманта деп аталған, ем драмалы шығармалар. Ешті сосы ентіқлар бек керекілі болар бізім халққа бүгінгі заманда. Бөтінді сен соңғы иларда тарих қылқыларман біраз әулігіп мұны художестволы асарларыңа үйтіп ес етпейті анайдың. Мұны сосы яңы кітаплар елбетті бізім оқушыға сондай әру егі сауға болар деп сенемін. Мұны ең бастап со бірінші кітаптан басайық Самантадан. Не затқа бағысланған бұл асар? Қайдай ойларды тудырады? Не мәнемен сен бұл кітапты язғасың? Бағалы телеқарашылар, көптен бері көріс көнекпіз, елққа көнекпіз. Мұнадай елғыс болады, мұнадай затлар біраз мені қуандырды. Саманта деген роман ерте язылған зат. 2000 елінің басында язып басылғаным. Но мұна пандемия заманда бөтінде оны қайтып соға, соны нетіп, епке келдіріп, со тамамладым, құтылдым. Оқытпаға да берген мен адамдарға яраттылар. Голос пресс издательство Москвада шықты. Олар көмек етті танылар, қолласа танылар. Мына елде қолластылар. Тез шығармаға амал еттілер. Шықты, қиынлы заманда шыққан. Соның үшін айтамын, мен сізге сөйле со пандемия озады, бек яман зат, не зат етексін, бірінші керету дүнияда ондай затлар болған алдын, еміне де болған, не де талау маразда болған, со маразларда да сөйтіп адамдар сақланғанлар, ойларға біраз еңіл болған, басқа халықтардан сақланмаға, не десең үйін алып кеткенлер шөлге, шөлде сонда яшап, бір-бірмен айқаспай, қиындықта тұрған аманда, кенемде, со заманда дүниян бір адам өлген, көп адам өлген. Саула Европадың ярдсы да өлген, бізім халыққа да үйкен зарар тидірген, сонда мұны юқпалы маразлар. Қиындықларман алса таңы, сіз өзіңіздің есіңізде 2000 елдің басында 90-шы елларда қиын болғанын халыққа, құры ноғай халыққа туы саулай Россиядың халқына нелер яшамаға амал болмай, құлық болмай. Соз атларман алысып, мен сол қызым Саманта деп аты оны, атын сүйтіп бергенлер келістіріп, бізде бүгінгі күнде Сандралар, Изабеллалар, нелер бар, мен де сонаға еріп, ойландым, на атты қалдырайым. Өзің аты да келсе де, американ ат, онда посол Добрай Воли деп айтылады. Со қайтып, яс қыз, со дүнияға, яңғы дүнияға, яңғы нелерге алысып келетанын ақында бұл. Нелері яшау қиын, көп яртылықтылар да олады, адам аңламайда көп зат етеді. Оның басқа бізде мұны адетлеріміз, нелеріміз бұзылып, со заманда бүтінді адамлер басқа затларға айналғысы келеділер, аңламайдылар қаяқтан тиетанын яманлық. Соз атлардың ішінде мұны сана қызалақ қайнап, соңында оны яшау түзеледі. Ол ару бір несі болады, яшауында ару затлар пансионаты болады өзінің, не универмақ болады оны да. И не мұна бізім яшауға со келісілі яшап паслайды. Сондай, сонымен бірге кітапта көп, бізім со заманның өзгөрісілері қайдып біз яңы
затларды яңы демократияға қайтып абыт еткеніміз ақында сондай нелер бар, анда кесектер, түрлі-түрлі ескерулер көп зат жиылған, менде есімде қалған со затларды мені нау бір немге со шығармамға кірділер олар. Оларды айтпай нет алмайсын, тұр алмайсын, тұрма айтпаға керек еді. Айтпаға мынадай амал табылды. Со мен айтатаным, оқыңыз, оқымайдылар. Адемлер бек қиын, со бізді бек қинайды созат. Не десең, сөлі телевидениеға есперледі. Ну, телевиденияда икон бізім ноғай халқының яшауын саулай көрсетіп болмайды. Несі заманы да аз, амаллары да аз. Соң үшін бізде сөйлегінде со кітапларды аударыңыз, оқыңыз, біраз неді көңілді көтерейік. Бір зат сенімлер тудыр ағыл. Ну, мен айтпаймын, бек мен ақыл балық адам, мен там көп ақылға үйретіппен деп, ондай мұрадым да жоқ менім. Мен сол яшауда қайтып болғанын көрсетіп болғанмын. Сөз атты көрсетпе шалысқанмын. Алдыңыз сенің асарларың ызы бір белгісіздей болып қалатан еді. Не зат сені сол затқа талпындырды, неге ызын сондай әру етпе шалыстың, яда о яшаудан алынған зат па? Шынын айтсаң, яшаудан алынған. Аше біз көрмей қаламыз, көп адамлар өзінің яшауын мұны түзетіп, оң яшап баслайдылар. Ну, біз ол затларды көрмейміз. Мен со шалысқаным, көрсетік болдым. Шалысыңыз, мұрадыңыз болсын, ниет болсын, ару өтпеге яшауды. Табылатан, ебі табылатан. Егер шалысқан адамге Алла да береді. Со затты аңламаға керек. Шалыспасаң, бар затқа деп шет қағылып тұрсаң, о заманда әлбетті бір затты болақ туа демде. Сол ой нет асықтырды мені жазып құтылмаға. Ну, онан басқа да көп затлар. Айтаманда, ну, со заманда, со 90-шы елларда біз көп зат, көп азап шектік. Но онда айтпай болақ тұсын. Ол да не зат үшін болғанын, ол қалай біз неді приватизация дөеттік, қалай мұны етіспеулік, адамлер құрып, недің ауылдағы қарт адам пенсиясына яшағанлар көпілер. Со бір пенсия яшап тұрғанлар. Науда сондай бір айелді көрсетемін мен. Ну, саулай халқа, халқ сондай деп айталақ тұсын, ау бір мысал сондай, мысалы. Иса Сонович, мені екінші кітап «Драмалы шығармалар». Бізде ноғай адабиятында драмаман кәршеккен әдемлер бек аз, бүгінгі заманда йоқ деп айтпа болек, емсо драмаман сен бір 30-40 йыллар артта басласың, ем сөйлігі дейімде соқылықты тоқтатпайсын. Бөтінде бізде мені екі драма театры бар ноғай халқында. Ем сосы шығармаларға қайдай асарлар кіргеннер, ем олар не затқа бағысланғаннар? Бұл кітапта бірден жазылмаған зат, көп йыллар, мен 80-ші йылларда бізге со пьесалар керек деп, интермедия, со сценический затлар керек деп ойланып, баслағаным язып со заманда. Театр о заманда йоқ еді, самодеятельный театрлар, народный театрлар, профессионал театр болмаған еді. Со профессионал театр болмаса да, бірінші болып ноғай авторлардан менім затымды профессионал театрда қарашай тілінде салдылар. Шақарби Алиев деп режиссер бар еді. Сау болсын, сол сөзімін жатқан жері енетті болсын, сөзімінде премьера болатағында зал сық басық, ноғайлар саулай ауылардан келіп, сөйтіп қараған еділер, яратқан еділер. Керек екенін сөзімінде мен аңладым. Тілді, қарашай тілге, тіл бізге яқын тіл. Ну, аңлайсын, олар да бізді аңлайды ару. Олар да сөйтіп саулай. Қайдан Балқария керегім, неде мұнда тау ауылылар керегім, күтір өрде де, бар ерде де көрсеттілер со заманда, мен ветеран дейін пьесамды.
Мені со пьеса кірген драмалы шығармалар ба. Оның басқа мен язғаным ертегілер үстінде, онда мархаба деп, ол да бір белгілі зат Ноғай халқы арасында. Школаларда нелерде сала танеділер, оны ол Москвада да шықты, Москвада шыққаннан соң бір зат бір Оренбургым, нем, сояқтан, сонда бір ерде, неде, школьный театрда салып, соны интернетке, интернетте неде көрсеттім, сонда бір зауқ болған еді сонымен, со пьесамын. Соны, мына озған елларда, неде, Ноғай халық театрда салынды ол. Ну, ем, менің ойымша ол прокатта болып тұрмаға керек, не десең, манесі де икон ол туралық ақында, адем туралы болмаға керек, яшауы түз болмаға керек, сонда жатлар ақында. Ол школаларда, қайдам лейм, елкаларда нелерде салынса, аруы да сүйтіп салмаға шалса да мені бізім театр сау болсын. Оның басқа да икон пьесалар бар еді. Маскарад, Ноғайша маскарад деп, бетсізлер, яде Ноғайша маскарад деген нем пьесам, оны Москвада көшіріп шығардылар. Өзім көшірдім мен, московский неде издательствода шықты ол. Оның ақында да яздылар, неттілер, ну салмаға бек қиын, онда икон театр болмаға керек. Көп артистлер, ұста артистлер, есілі яс артистлерде болмаға керек. Ну, кенімде язылып тұрсын, салырлар деп ойланаман, ол зат алды да көтірі, алды да яшақ әдемлердің, творчески әдемлер бір затқа сүйтіп келсір деп тұрама мен, ойланаман. Басқамда интермедиялар бар, күлкілі затлар бар. Оларда бір нетерлер деп сөз жоқ оға, егер театрымыз яшаса, құллана оларды. Соларға ярдам көмек болсын деп, не десең, ол Ноғай театр. Ноғай театр Ноғайларды сама керек. О, бірінші болып соң үшін яратылған. Оны государство специально Ноғай халқ үшін берген. Нетпей ту, қайдан білейм. Ну, нет үшін, соның арасында классикатта нетті самаға керек, икон классикада. Онсыз Шекспирсіз там, Сервантесіз, несіз там, нелер драматургия болмайды. О, классика салынмаса, өспейді о заманда. Артистлер де үйренеділер, ару ролларға, халықта үйренеді, сондай не... конфликтлер, нелер барына. Сол манемен, ну, басқа бар, деп, уже сценарий бар, ол кино, ну, ене, бізде кино бек қиын зат, онда кірмеге де, нетпеге де. Сол мен оны көптен бер ойлан атам, соған, сол сценарийлер, нелер язаман. Ондай затларымда бар, ну, бір оны мысалы етіп, бұнда кіргістім, емші деп аты онын. Оны ойланамын, ол да бір затқа керегіп отыр. Ендігі, ашы кітап бан, мұна кітап бан зат болды, ол 70 еліғымға шықпа керек еді. Ну, бір затлар болып, издательствода неде, ақша болмай, еді бір затлар нетпей, заманында шықпай қалды. Заманында шықпай қалды, сол үшін айтатаным қолластылар, бізім адемлер, Ноғайға, Ноғайлар, яна ұрғанлар халқымыздың адабиятына, солар қолластылар, сау болсынлар. Қоллас пайда болмайды, ялғыз әдем адабиат тетпейтан. Оны бірнеше әдем керек, сүйтіп, шалысқан. Қайнам, поэзияда біреу, неде драматургияда біреу, неде прозада біреу. О заманда адабиятта көрінеді, халқта көрінеді. Бір адам ол бек аз. Даже икон халқларда да біреу алдыда барады. Міні неде алмаға орыс халқта, испанларда, инглиштегі нелер. Артынан уже күтірісті со неде суретті адабияттың көрсетеділер. Иса Сөніш, мұна сөлігі күнлер, бек қиынлы күнлер, бек көп адамлар ауырыйдылар.
адамдар ауларда да, қалаларда да, дүниядан таядылар. Сосы қайғылы вақытта мені бізім халққа өзіңнің оны язушы яғынан да, ақсақал яғынан да, қайдай ойыңды айтар едің со бізім халққа қаратып. О, айтағым бір зат, оның барысы да айтадылар, мен де со затты айтайым. Оны тек еске салмаға керек адамдар. Өзің-өзің сақламасаң, кім сені сақлар? Біреуде сақлап туы. Сондай зат яшауда өзі болатаған зат. Егер адам оға бір зарар тиетаған затқа өзі атылып барса, әлбетте бек қауфлы ол. Мында айтылған айқаспаңыз, етпе керек. Айтылған үйде отырмаға да мәсіл әдемлерге, әсіл әдемлерді не үшін үйде отырады? Ол құры өзінде сақласын деп, и басқаларды да сақласын деп, ол басқаларға да тудырады, не азап тудырақ. Соның үшін врашлардың айтқанын етпе керек, врашлар сау болсынлар, алсадылар. Бізім құралда бек көп үйкон еғіт әдемлер шықты. Сөйтіп халыққа ярдам етеді. Ну, көпті өлді, врашлардың ішінен көрсетеділер, елісер, юзер адам, враш өлген ол қайт, оны құры соны естіп, халық есін жимаға керек, өз-өзін сақламаға керек. Сау болыңыз, Иса Суйныч, тәді біргері құтылаймын, сосы яңы шығармалар ман ноғайда айтылады, ұзы қалын болсын, әлді сің яшоңда сосындай яңы шығармалар, кітаплер көп болсынар, со асарларды тудыра таған ой келсін, ойларда келсінер, оқушыларды көп болсынар. Бізге незат етпейді, сөлгі заманда оқушылар етпейді, соның үшін сосы кітапларды оқып, оларда да бір ойлар туып, оларда өз ойларын айтып, жүрегінен айтып, сосындай міне кеңесу, хабарласу болсын жазушы мен оқушының арасында. Бал қараушылар, бүгін біз айтулы біздің Ноғай жазушы, Қарашай Шеркеш Республикадың халық жазушысы Иса Капаевпен кеңестік. Дала, оло дала, ертеш судан акермана, давай атлар тегіз етім, оның ерін таптаған, давай дала, оло дала. You're